Күдік күмән толқу, кеңес одағынан ыдырап шыққан қазақ жұрты үшін тәуелсіздіктің алғашқы жылдары тар жол тайғақ кешумен пара-пар болатын. Зауыттардың дерлігі қаңырап бос тұрды, жастар жұмыссыз, халықтың көңіл күйі пәс. Ел тұтқасын қолға алған мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев елдің еңсесін тіктеуге барын салды. Сол кездегі елдің жағдайына қанық куәгер азаматтардың бірі Ермек Келімсейіт 1995 жылы парламент депутаты болып сайланды. Ол кезде қазақ елінің дәл мұндай қуатты мемлекетке айналарына шүбә келтіргендердің көп болғандығын айтады. Содан бері 20 жыл өтті. Қазақстан гүлденген қуатты, ал халқы бақуатты мемлекетке айналды. Тәуелсіздіктің торқалы тойында олимпиада чемпионы Жақсылық Күшкемпіровте қазақстандықтарға жылы лебізін білдірді. Күдікті ойлардың бәрінің сейілген, тәуелсіздіктің нығайып келе жатқан, тіпті еліміздің бұрынғы өзіміз одақтас республикалар емес, әлемге әйгілі бола бастағанын көріп, мен бір жағынан қуанамын, өзім мақтанамын осындай мемлекеттің азамат екеніме. Енді бұл оңайлықпен келмеген дүние, әрине. Қандай да болмасын, корабльдің бір капитаны болады. Соның басқаруымен, соның белгілі бағытты меңзеуіменен жүретін нәрсе. Сондықтан біздің үлкен корабліміздің капитаны елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев ағамыз. Бұл кісінің енді осы жолдары өте дұрыс қой деп ойлаймын. Қазір ешкім оған шек келтіре алмайды. Талай мемлекетті аралап жүрміз ғой. Соны ойлап қарасам, біздің мемлекетіміздің соншалықты жоғары деңгейде өскендігі, ол біздің бірлігіміз, біздің ниетіміз, ата-бабамыздың армандаған армандары осы еді. Жақсы тұрып, халқым елім осы бүкіл дүниежүзіндегі басқа халықтың ашып тұрса екен деген ниетін біз орындаған сияқтымыз деді әрине. Бұған бәріне де әрине елбасына рахмет. Осында жылдамдықпенен осы салға басқанымызға. Сондықтан да бірлік болса, атам қазақ айтқан тірлікте болады деп. Мен соның арқасында, осы бейбітшіліктің арқасында осындай дәрежеге жетіп отырмыз.